ойбай, газеттен не жаңалық оқып жатсыз соншалықты? Не жаңалық болушы еді, кәдімгі жаңалық. Анау алдағы аптада күн қатты ысиды дейді. Апа күннің ыстығаны бізге жаңалық емес қой. Күніге ыстықта жүрміз ғой. Ыстықтың көкесі енді болады. Мына ыстық еруында апа дайындалыңыз. Бұдан да ыстық жерге барып қалуымыз мүмкін. Мына шайдың ішінен бар емес па, штрих-код шығады екен да? Сол штрих-код шықты менен. Енді соны қазір суретке түсіріп жіберем апа. Сөйтіп, бұған бар емес па, машина, сосын не, путешествие. Сосын арғарай майда бір ұтыстар болады екен. Оны қош бізге апаны путешествиені ұстыру керек. Дубайға барасыз ба, апа? Или күйгенде не күйіп кетсін? Африкаға барып күйіп келеміз ба? Все, наконец-то біттік жұмыстарды. Бүгін ерте демалатын болдық, Демалғанда катөлік тағы бір жұмыс болып тұр. Бірақ адам істейтін жұмысшы, сен соны бітіріп, сосын бірақ демалсай. Қандай? Күліпсі керек. Ой, күлпаш, оны ұзақ болмай шығарам дегенше ұзақ пісесін. Давай екеуміз кезек-кезек пісеміз. Болмайды ғой, катөлік. Май деген бір адамның қолынан шығу керек қой. Давай Сулифа ойнаймыз, кім жеңіледі, сол піседі. Мақыл. Давай. Сулифа! Все, пожалуйста, асықпай күбіңді пісіп, асықпай майыңды алып, тұздап, біратыла барасың үйге, я? Не десе, өмір істесін, өтірік ойнап өтіп кетесің. Асықпа, ешқандай өккелеме. Енді пешенеңе жазылған нәрсе. Все. Шынымен сондай өдейм. Немен? Баяғыда кішкентай кезімнен мен ойнасып ұтылып қалатын ем ғой. Ой, кішкентайыңнан, бала күніңнен сондай ма едің? Енді несін өккелесің онда маған? Соны айтсай. Баяғыда кішкентай кезімізде ойнайтын едік қой, иә. Сол кезде тығылмақ ойнағанда бар емес па? Мен тамның төбесіне шөпке тығылып қалған ғой. Сөйтіп ұйықтап қойдым сол күйі. Түнде тұрсам бүкіл ауыл болып іздеп жүр ғой. О, жынды. Әжем ұрсып жүр бәріне. Қайда кеткен деп. Мен кішкентай кезімде шолып, қыздар ұқсап бір қуыршақ, тығылмашақ ойнамайтынмын ше. Балдармен карта ойнайтынмын мен. Ақшаға ма? Қой, қайдағы ақша о кезде. Құлақтан шалбарын алуға ойнайтынбыз. Айпай. Күнде кешке чебурашка болып отыратынмын ғой. Не құдайдың азабы десің. Қой, мен барып демалайын, сен кішкене күбіңді пісіп алып барып демаласын, жарай ма? Не күтіп отырсың? Ұстамашы, қазір сөтіп болды қосой өрді. Не арушын? Кездесуге бару керек тұр. Біреуін қашып қойған сияқты. Не ал дейді? Кездесуге бару керек көп тұр. Сөйтсе? Алдына отырғызу керек көп тұр. Ненің? Мәшиненің. Қандай мәшин? Сенің. Саған біреу мәшине берем деді ма не? Бере тұршы мәшинеңді. Саған берсе өтпет, бере тұршы деп айдап кете беретін. Не болды жылап? Бере тұршы жыламай. Қойын оғай. Сені бақытты қыламыз деп мәшинені соғып, сосын мен бақытсыз болып отпайын. Бере тұршы дейсен. Стоящий қыз ба? Стоящий. Мен болашағымды көріп тұрмын одан. Жет ұрпағымды таратама деп тұрмын. Үйленем деп атсың ба? Үйленем. Бопты ал. Yes! Полный бак бензин құясын. Болды. Сосын тапшаның айналасындағы шөптер жыл. Разговор жоқ. Ана талдарды көрдің ба? Бұтақ қораған бұтақтарын бәрін қырық. Болды. Шөпті қоран үстіне шығар, шашылып жатыр. Қоран үшін бір тазала сосын. Сосын ар жағында кеше отын шапқам. Солар
бет қалап жина әдемілеп. Mesela қаңылтыр завырды көрдің ба, құлайын деп тұр желмен. Соны сыммен байлап бекет. Үйленбей ме? Одан да бойда жүргенім жақсы. Неғып үйленбейсің? Бір айлық жұмыс беріп тұрсың ғой, қыздан айырылам қойға үшін. Бірінші барып келсей, сосын істей бересің ғой. Бірінші барып кел деп атсың ба? Бірақ барып келгеннен кейін, ана қыз ұнамай қалып, бір бәле деп ана тірліктің бәрі жайына қап кетпесін. Ұнаса да, ұнамаса да істейсің. Істеп берем. Байқабайда. Дүйсен? Не? Ана үшеуінің қайсет тұрмыз? Мына мәшіне берейін деп жүрмін ғой мен. Торымыздың қайсы екенін білмейсің ба сен? Қой болды, бармай-ақ қой. Есіме түсті, ана ортасы ғой. Болды. Уайымдама, тас қылады. Не істеп жатсың? Дайындалып жатыр. Неменеге дайындалып жатсың? Қызға? Неғып өйтіп дайындалып жатсың? Дұрыс қой, қотыр жолдан жүреміз ғой. Қотыр жолға ма? Дайындығың апасы не екен? Сен қызың екен қотыр жол тексеруге барасыңдар ма? Bir жерге қойып отырсаңдаршы. Сүрт. Сүртетін іштеңіз қамаған ғой. Тракпен бүктеп қоюға ғана қапты. Осындарды сіздің айтқаныңыз соны көрдіңіз бе апа? Жаным, сондықтан сізге риза болып отырамыз. Әрине, батамды беріп жүрем ғой мен. Үйде отырып бата бергеніңіздің өзі бізге бақыт қой. Дұрыс. Ай, Динозавр екен деп қалдыңыз ба? Апа, жақсы жаңалық бар менде. Ай, мынауың жақсы екен. Не жаңалық? Айтып берсінші бізге де. Нәкөн айолыңыз біреу тауыпты. Ура! Ура, апа! Нәкөн ай біреу тауыпты деген қадіріп, сен бүйтіп қанатты ойнамап. Ойбай, мына жақта одиночный дискотека болып жатыр ғой. Көлеке бірмей. Ой, мынандай музыкаға билемеймін, ұнамайды. Не болды, жерден жеті қоян тапқандай секеңдеп жүрсің. Жетеу еруында 70-ін таптым. Тыныштық па? Білмеймін. Нәкөн ай біреу тауыпты деп ем, қуанып қуып кетті. Ой, құдай ай. Нәкөн ай күнде біреуді тауып, күнде біреуін жоғалтады ғой. Нәкөн айда шатағым жоқ. Мен бар емес па? Телефон ұттым. Қандай телефон? Смартфон. Қымбат смартфон. Қайдан ұтып жүрсің? Кешені шай әкеп берген жоқсың ба? Сода ана іштек қот ойнап жатыр екен да. Апа білесіз ба? Азанда айтып едім ғой, Иә. Путешествие деген ғой. Қойыш, содан бар емес па? Телефон ұтып алдым ғой. Қымбат смартфон. Шыныман ұттың ба? Тағы да біреу алдап қойып сені алдап атқан жоқ па? Жоқ. Өзімен өзің жынды болып жүрмей? Телефон. Звондап жатыр. Алло. Саламатсыз ба? Рахмет. Қазір ма? Болды. Айттым ғой телефон ұттым. Қазір әкеп берейін отыр телефонымды. Қазір әкеп берейін. Құтты болсын. Бұл енді отбасымыздың жеңісі деп білемін мен. Өй, дүршен отбасымыз деген дей. Менің отысым ғой, мен ұттым ғой. Неменеге екеуің өздеріңше таласып отырсыңдар? Жан-жақтарыңа қарасаңдар, шайды алып келген кім? Ойлансаңдар сен. Сонша магазиннің ішінде 1000 сан шай тұр. Соның ішінен именно осыны таңдап алып келген кім? Қарасаңдаршы жан-жақтарыңа. Бір соның ұтысы бар екенін біле баған құсап сен. Соны айтам. Енді бәрібір мен алдым ғой. Енді тоқтасаған сол. Күлпәш пиба деген жоқпын. Басқа бәле батыр деген жоқпын. Шай әкеш деп ақша берген кім саған? Қоя қойыңдар айналайын. Мына күннің ыстығында маңдай терім тепшейіп арқалап алып келдім ғой. Ойбай, қоя қойыңдар, екеуің де қоя қойыңдар. Бір қап шай әкеп келген адам құсап. Соны айтам. Арқалап әкелдім. Ойбай, менің ұтысыма жағаласып отырғанын қарасай. Менің ұтысым ғой телефон, менікі. Не қылайын енді? Айфон бәріңе бұрт берейін ба сол? Давайте әділ болсын. Бәріміз бір ойын ойнайық.
кім сол ойын ұтып Ой. шығады, сол смартфонның егесі болады. Келістік па? Қандай ойын? Ой, қойшы сен, өмір өзің ұтатын ойындар ғана ұйымдастырасың ғой. Жоқ ай, мен давай ойлап табайық, бәріміз ақылдасып ойлап табайық. Айтсаңдаршы қандай ойын бар? Сен айтшы düşün. Саған стоп бар ғой баяғы, бәріміз ойнайтын ек. Стоп деген ойын ойнайық. Кім стоп дегенде қатып қалу керек, кім қимылдап қояды, сол ойыннан шығады. Қайтып кіргісі келсе, пожалуйста, осы жерде отқанның бәрінің желаниясын орындап шықсын. Сонда стоп дегенде қатып қалады, болды ма? Вообще сөйлемеу керек па? Вообще, ерінің жыбырласа болды, ойыннан шығасың. Сонда қанша уақыт қатып қалу керек? Енді стоп дегеннен кейін бір ішімізден 10-30 рет санаймыз, болды, ары қарай қалағанша жыбырлай бересің. Кестік па? Мақұл. Ой, сендерде бір ата сақалдарың ауыздарыңа түскенде не ойнайын деп жатсыңдар? Қатайын деп жатырмыз, апа, қатайын деп жатырмыз. Әділдік үшін, апа, әділдік ойыны ғой бұл. Кім бастайды ал? Мынау да қызға кім бастайды деп. Енді ойынды тауып атқан мен, ережесін түсіндіріп атқан мен. Бастаймын ғой енді. Өмір өзің бастайсың ғой. Енді екінші мен бастаймын. Бопты, келсем, өзім бастасам болды, ары қарай өздері шешіңдер. Мақұл. Онда үшінші мен бастаймын. Накөнайды қосып аламыз, мақұл? Стоп! Ой, апасы ойнап атсыз ба? Бәсе? Зәрем қалмады. Тексеріп жатырмын сендер. Қалайсың Дүйсен? Бекіс қалай, жақсы ма? Аман. Кел, не қызмет? Қызмет болғанда сенімен ақылдасуға келіп тұрмын. Иә, менен көбісі ақыл сұрап келеді. Мына ауылдың балдары екіге бөлініп, төбелесу шығарыпты. Сол қазір екі жақты төбелесіп жүр. Ол баяғыдан бар төбелес қой, жастар болғаннан кейін төбелеседі. Енді жастар өспей ма, көбең теспей ма деген сол да. Енді сен не қарап жүрсің енді соларды тоқтатты. Тескенде тесіп жатыр ғой. Ана біреу Қасымның баласы. Біреу ана Ерболдың баласы ше? Сол екеуі екі топты бастап төбелесіп жүрген. Сәлем. Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Солар бастады ма? Иә, солар. Әкелері де сондай еді баяғыда. Сол, Дүйсен, саған келіп тұрмын. Соны бір мен барсам білесің. Заң бойынша қамау керек болады да оларды. Қамай бергенде не істеймін олардың бәрін. Соң кішкене әңгімелесіп, өзің бір тоқтатсаң дұрыс болар еді. Тоқта, мен тоқтатуым екен ғой. Стоп! Брау сөз ғой. Стоп. Тоқтайды ғой. Базар жоқ. Вольно. Күлпәште ұтылдым. Немене ұтылдым? Қатты едің, қатып тұрдық қой. Сен жаңа кір жайып тұрғаныңыз, ана қолыңда кір желбіреп тұрды. Құмашы десен, кіремес ғой ойнаматқан мен ғой сенімен. Айтқаныңыз істеп қатып тұрмыз ғой. Тоқ, мақұл. Күйтір күтесіз. Сен бітсе, со төбелес бастап жүрген екеуін әпкөш сөйлесіп бір бөлек тоқтатамыз. Әйелдерге стоп қойып жүргенде ол екеуі кім маған? Дүйсен, рахмет. Сосын ше, ақыр сендердің тірліктерің осыны майда шеде мен шешіп жүрмін. Мен роботыға начальник қыла салмайсыңдар бірін. Қойше Дүйсен. Болды, хабарласамыз. Давай. Хабарласам. Давай. Болады. Я? Жоқ, онда емес, анау, серебристый цветінен, серебристый. Мода дейді ғой қазір. Кәтілік, холодильниктің бір камерасы жақсы ма, екі камерасы ма? Алған жерде ғой, екі камерасы бар. Бірден алсай. Екі камералысын бере беріңіз. Қанша тұрады ол? Жетеді, болды, сол болады, иә. Қасында пылесосы бар, иә? Екеуін алам ғой мен. Аха, жақсы. Айтпақшы, тоқтай тұрыңыз. Не ғой? Не анау, екі зат алсаң, бір зат тегін деген жоқ па ондай сіздерде? Қайдан білейін, анда бір үтік-пүтік болса да аламыз ба деген ғой. Жарайды, жақсы. Ертең барамыз, аха? Иә, сол суреттегі суретті. Жақсы. Ой, құтты болсын. Үйге холодильникке пылесос алатын болдық, наконец-то. Зоны ма? Иә, сөйтпесе ғана үйде холодильник бар, вируса деп. Есігін жапсаң ашылмайды, ашсаң жабылмайды. Дұрыс болып қалды қайта. Күлпаш,
ақшаны ше қандай депозитке салса болады, а? Депозитке ақша салайын деп жатсың ба? Иә да. Ой, молодец. Ертең ана ақшаны жинап қоймасам ше, дүшен үйді бітірді. Енді үшін істеп көмектесуім керек қой. Дүние алу керек. Саған күшті жинап қоймын. Андай проценті көп, қандай депозит бар. Молодец әке. Басың істейді сенің ше. Көп қой ана өткенде телевизорда рекламасын көрсетіп жатыр еді анау. Әй? Депозитке қандай ақша салайын деп жатсың сен? Смартфонның ақшасы сатқаннан кейінгі. Қуасың ба каталог? Ол ақшаға қазір ғана сенің көзіңше холодильникпен пылесос алдым ғой мен. Үйбей, неменеге алады екенсің сен? Қалай алмаймын мен енді отқаннан кейін алам ғой енді, менікі болады ғой. Өзім білемін ғой не алсам. Мен үйдің ішіне дүниені қаяқтан аламын. Каталог, мен біліп тұрмын ғой, мен білесің ғой алдын ала сезетінімді. Мен сезіп тұрмын, бәрі мен ұтам. Не қыласың таласып бекерге? Сен қаяқтан біледі екенсің ұтатынды? Ой, мен біліп тұрмын ғой, каталог постоянно білесің ғой, мен айтқаным келеді ғой бәрі. Ойбай. Адам зәресін алып небе ұрымыз құсап. Ұшып келдің ба, білдірмей қайтып келдің. Неге таласып жатсыңдар? Не жұмысың бар сен? Смартфон алдық қой, біз білмейсің ба? Маған қадар тегейін деп жатсыңдар ма? Захотел. Айналайын, біз ол смартфонды ұтып алып отырық. Ойын ойнап, еңбекпен кім жеңеді, сол алады оны. Мен де ойнайын. Иә, болады, ойнайсың. Ойнай алмайды бұл. Қойшы, түк ереженің бәрін бұзып, быт-шытын шығарады бұл бекерге. Мен смартфон ұстасам, мен қай жерімдем? Менде наушник тағып көшеде жүргім келеді. Смартфонды мен де ұстай алам. Менде де саусақ бар. Между прочим, сендерден көп саусағым. Не қыласың, қойшы. Лишний конкурент зачем нам? Қоспай-ақ қояқ бұл. Ойбай, неменеге қоспаймыз? Ол да осы үйдің адамы ғой. Болады ойнауға, болады. Между прочим, осы шаңарақтың егесімін. Давай, ойын шартын түсіндіріңдер, ойнайын. Иә, ойынның шарты мынадай. Жүріңдер. Дүйсен! Ау, Дүйсен! Дүйсен! Не болды? Бұзықтар да келдің ба? Иә, әкелдім. Өзің бір батырып айтып тасташы. Қойсын бұзықтықтарын. Не болды? Не жетпей жатыр сендерге? Не жетпейді, Бір алдын балдыр емессіңдер ма? Дүйсен, қазбалауды қосып берші. Ет қойып едім, ет асып едім. От басылып қалды. Қуатыршы, ауыл мәселесін шешіп жатыр қой. Сен қуасың ба қазір, от басылып қалса ет қатып қалады ғой. Апамызды білесің, қатқан ет жемейсің. Сәл тұрса ештеңе етпейді, күте тұршы. Бөбір, айтшы маларға. Жоқ, күштерің тасып баратын ма? Төбелескенше сол жақсы нәрсеге пайдаланбайсыңдар ма күштеріңді? Дүйсен, не болды? Қосып бересінші? Көріп тұрсың ғой сөйлеп отқанымыз, кішкене күте отырсай. Стоп. Тыңдаңдар ағаларың айтқан. Көрдіңдер ма? Қандай сөздер айтып отыр? Айта бер Дүйсеге. Жоқ? Болды. Ол енді қимылдамайды да, сөйлемейді да. Тоқтап тастадым ғой мен. Дүйсен? Не сөйлемейді? Сөйлемей ме енді? Деп көрсін бірдеңе. Аяғын аспаннан келтірейін тура. Мынау бүкіл ауыл тоқтап жүрім деп еді. Кім? Мынау айтып жүр ма? Шамасына қарасыншы бұл. Сен бір ауыз сөзіңе тоқтап қала салды ғой ма? Мыналардан ұят болды. Жүріңдер өзіміз сөйлесек. Бексейт! Бексейт! Тоқтататын уақыт тапқан екесіне. Адам неғылым тазыр қолды ғой. Қосып бере салмайсың ба өзің әлде қандай болмай? Істемейін өзің істеп ал. Істеп бере салшы Дүйсен. Дүйсен! Кетші өл. Бұл әлде қандай болмышты. Наконай, не ап жатсың, жұмысың жоқ па сенің? Бір стоп айта қояқ десек, движение жоқ қой сенде? Осы мен аңдуларын қашан қоясыңдар? Наконай, менде күшті бір идея болып тұршы. Не идея? Давай ана Дүйсен мен каталогты ойыннан бірдеңе шығарып жіберейік та, смартфонды екеуміз бөлісіп алмаймыз ба? Қой, оларды қалай шығарамыз? Сон бірдеңе шығару керек енді. Бірінші ана Дүйсеннен құтылу керек. Соны үйтіп-бүйтіп шығарсақ, ана каталог қой бер, ол 6 секунд қоныкі.
Зато смартфонды сатсақ 600 мың теңге, 300 мың теңгеден бөліп аламыз. Күшті емес пе? Бірақ ана смартфонның экран жағын маған бересің? Күйдіргі, ақшасын бөлсеміз ғой смартфонды емес. Сен бүйту керек ол үшін ше. Давай бүйтесің. Ауыр затты айтасың да. Дүйсен көтеріп жіберші, көмектесіп жіберші деп шақырып, ауыр заттың бір шетін көтерген кезде стоп деп қаласың. Сені қашан тұрады ол ауырды көтеріп. Қимылдайды, сосын болды, все, ойыннан шығарып жібереміз. Сразу ұшадым ба ойыннан? Иә. Ол ауыр сөз көтере алмайды. Ауыр сөздер айтып тастаймыз ба? Ол қазір ана смартфон үшін бәрін көтереді. Құйрығынан тепсең де үндемей тұра берейін деп тұр ғой. Зат көтерсеңдер зат. Не табамыз оған? Не бар еді? Диван шілей ауыр емес. Анау, шөптің прессін көтергізейік та? Күйдіргі. Жеп жеңіл ғой ол. 30 секунд түгіл 30 минут көтеріп тұра береді оны дейсен. Давай мынаны көтертеміз. Мынаны көлеңкеге апарып қояйық деп бір шетін көтеріп жіберші дейсің, болды ғой. Көтерген кезде стоп дейсің, болды. Көтере ала ма бұны? Ой, көтере алмайтын керек қой қайта. Шындым. Мен көтере алмаймын, накунай. Дейсен жүр ғой, мына көтертсей осыған айтсай. Немене дейсен? Дейсен. Көтершілеш, көлеңкеге апарып қояйық. Краскасын бәрі оң көтетін болды. Сол мен көтерім керек па енді? Екеуміз көтереміз. Наяқ бәрі мен көтерем. Сен бүкіл ауыртпалығын көтеріп жүр қой осы уақытқа дейін. Киім десе киімін көтерем. Тамақ десе тамағын көтерем. Bir жаққа барса жолын көтерем. Бүкіл әлеуметтік проблемасын мен көтеретін болдым. Менің ауылым болды бір. Осының әкімі сияқты. Біздің де бірдеңеміз көтерсей? Десе шыннан көтеріп жіберсе, ана көлеңкеге апарып қойсаңдар. Үш көтеріп қояйық. Ұста ана жаңа. Қазір үш дегенде көтерейік. А? Үш дегенде көтерем. Давай. Ал. 1, 2, 3, стоп! Сауап саған тұр енді. Қашанғы тұрар екенсің. Жаңа мен немді көтерет дедім? Менің жолымды көтересің. Сосын менің тамағымды көтересің. Ақшамды көтересің, киімімді көтересің, әлеуметтік жағдайымды көтересің. Қашан көтеріп жүрсің? Өмір жылайсың да жүресің. Киім сұрасаң, жоқ дейсің. Ақша сұрасам, жоқ дейсің. Жылау. 30. Жеңілдің дейсен, құтты болсын жеңілген. Неменеге? Болды, ойыннан шықтың дейсен. Неменеге? 30-ға жеткен жоқ. 30-ға жетпек түгіл асып кетті. Мен әдейі сен бәле жабатың біліп, 40-қа дейін санадым ішімнен. 40 болды ма не? Болды. Қой, Сен не ақып сөйлеп тұрсың? Сен ұтылдың? Ойындасың ғой сен? Мә, стоп дегенде мен де қатып қалуым керек еді ғой. Шақ қарамы түскей. Болды, сен ұтылдың. Мен талып кеттің ба? Сен барсың. Стоп айтып жүрген сен ғой. Сен болды, ойыннан шықтың давай. Менде де шанс бар. Неменеге? Ойынның шартында бар емес па? Егер бәріңнің желанияларыңды орындасам, қайтып ойынға кіруіме болады. Так что желанияларыңды дайындай беріңдер. Ол желанияны орындасаң ғой ол. Орындайым. Біздің желанияны білмей жүр екенсің. Неменеге анаған еріп жүрсің? Арамзаның алдауына түсіп қалдым. Арамзаның алдауына түсіп қалдым. Мені құртқыларың келді ғой екеуіңе. Анау ғой. Жаңа не дедің? Көзіме тіке қарап айтшы, бір бәле жылауық деп жүрсің бе сен? Тұмсығыңды жүрейін бе тұрған жерінде? Енді естейдің болайын сондайың. Давай анаға мықты бір желание дайында, ананы шығарып жіберейік. Менде бір дайын желание бар. Ақылдасып, ұйымдасып, тез бір желанияны айтыңдар. Мен тез орындайын да, ойынға кірсейін мен де. Үшеуің ойнап жүре бересіңдер ма? Қандай бір желание? Бұл үйде әрқайсымыз бір-бір тұлғамыз. Жеке-жеке орындайсың. Ойбай, үшеуің жеке-жеке айтпақшыңдар ма сонда? Әрине. Әркімнің өзінің қиялы бар, әркімнің өзінің өмірі бар, арман тілегі бар. Мен мұнан қиялына қосыламайын ба? Өзімнің нем бар. Олай келіскен жоқпыз ғой, үш желание орындамайтын шығар мен. Солай. Бір-біреуден айтамыз. Онда менен бастайсың. Давай. Не, няконай сенікіне. Ай, бірақ сенікіні орындай алмаймын.
Саған Құдайдың өзі қыз тауып бермесе, мен тауып бере алмаймын. Біліп қойды мен желанемді. Білемін ғой сенің. Или қыз, или тауық қой. Желание бар саған. Не желание? Как раз ана биені көруге Жұмабек ата келе жатыр. Не істейін, биені ұстап тұрайын ба, мен көрсетейін ба барып биені? Биені ұстамайсың. Оның кемпірі 2 жыл бұрын қайтыс болып кеткен. Соған барып тізелеп отырып, бар сезіміңді білдіресің. Қуасындар ма енді? Енді бар мен енді атаға сөз салып отырайын енді. Шынды ма? Қатыспайсың ба? Қатыспай-ақ қойыптың ойындарым. Ана Жұмабек атаға сөз салып сотқа ұстамай-ақ қойыптың айналайын. Керек емес. Рахмет ойындар. Алло? Саламатсыз ба? Болып келе беріңіз. Иә. Өзім күтіп алам. Звондасаң шығам ғой. Телефон келе жатыр. Қашан келеді ата? Ата, сізге бірдеңе айту керек болып тұр. Оны айтпасам болмайды. Күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан қалдым. Мен сізге ғашықпын, ата. Ей, көргенсіз, не деп тұрсың? Ойнап тұрмын, ата. Ата, ойнап тұрмын. Сендердің ойындарың бітпейді екен осы. Мен сізді ақ биеге шақырдым, қара биеге емес. Франкта ана ата. Қалай амансыз ба? Аман есен. Күштіргілер, адам позор шығар. Ондай позорды бастан өткізбеген шығар. Күлпаш, босай қашан бостайсың? Мен қазір ғана позор болып тұрдық қой. Ата келіп кетті ма не? Көрмедің ба? Ой, бір көрмей қалдым ғой, мен қанша күтіп жүредім ғой. Көрмегенің дұрыс болды, көзін шығатын еді. Сен кіші? Менікі ма? Так. Жамиляны көргем ғой. Бүгін тойлары бар екен да. Не арылмады деп ше? Қанша ақша қалаға барып ерінбей прическа істетіп кетті. Күшті қыл. Соны бачыттың шығарсай сен. Шашын ба? Иә. Үстіп адам жасай алатын бірдеңе айтсаңдаршы. С удовольствием жасаймын. Жамиля менің де нервіме тиіп жүр соңғы кезде. Шынымен ба? Я, давай. Звондаймын. Осындай оңай нәрсе айтсаңдаршы. Болмайтын желание айттың ғой. Нормальный, күшті. Тақырып асқып алып тастасын да шашын. Жамил? Қойшы. Иә. Жан сен прическаңды ше, Күлпашқа айтсам сенбей отыр ғой. Қой, Жамиля ма, қандай прическа әдемі шығар деп қояды. Күшті қып істеген десем ше, сен кесей жаққа тез кел 180-мен. 180-мен кел деп еді. 1000-мен келе жатыр мынау. Тұрым ба? Ойбай, красавица болып қойсың ғой. Каталог 8 мыңға істеп Не дейді? Қалаға барып істеп келдім ғой. 8 мыңға. 8 мыңға? 8 тауықтың ақшасын құртып келдің ғой сонда. Көрсетші Күлпашқа, көрсетші. Ойбай, Самат қайттан ғашық болып қалған шығар саған. Ой. Lan 8 мыңға жасаттың ба? Ужас, күшті ғой, кәні көрейінші. Мә, саған. Айтсам сенбейсің. Мынау не тұрған? Шпилка екен ғой. Күлпаш, не істеп жатсың? Шпилканы дұрыс тұрған жоқ қой мынау. Қазір көрейінші. Қазір басында абайла. Күлпаш? Мынандай ше, мынау шпилкалардың дұрыс тұрған жоқ. Мәрәт жылап қалды ғындан. Ой, Жамиля жылама, ойын пранк жасамадық саған, пранк. Күлпаш, 8 мыңға істеттім ғой мен. Қой енді, жылама пранк, саған ше, подаркымыз бар пранктан кейінгі. Қарасай өткенде қызығып жүрген қызы көйлегін саған подарю. Кәні. Ала сал енді, саған осыны әдей берейін деп, әдей осындай пранк жасап беріп атып қой. Күшті бұл. Рахмет. Жаңа ғана красавица болып отыр едің, мұстан кеп рұқсат қалды ғой. Ештеңе етпес. Орамал тағып бара салам онда. О? Иә, келін болғаннан кейін орамал тартып жүру керек та. Желп. Давай, пока. Тойға жақсы барып қайт. Жамиля, прическаң күшті болып қалды. Көрдің ба, біз саған тегін істеп бердік. Сен кіші? Сен қандай етесің? Менің тілегім бар екен ғой. Сен постоянно сен айтқанды істеп жүрем осы. И дальше істей берем, шынымды айтам. Оңай бірден айтшы сен де.
Опаң емейін. Сөйтші, Болмайсың. Енді болмайды. Арман тілек деуге де келмейді ау. Иә? Қандай? Ей, сен апа келеді. Қасына отырасың да. Қасаңнан жай бейт. Бір штық темекін аласың да тұратып жүресің болды ғой. Қуасың ба дүйсен? Апам көзінше темекі шек деген нейсің? Әркім тілегі ғой енді. Апа, қалайсыз? Не қалайын сұрайсың? Не болды апа? Келді. Темексіз шегіп осы жерді тұншықтырып кетті. Күлпаш темекі шегіп қойды ма не апа? Иә, шекті. Бір ойынға қатысқан болмаса түк те қыз көрген жоқпын да, о? Апа темекі шекті ма? Кәдімгідей шекті ма? Иә, кәдімгідей шекті. Не ойладыңыз сіз? Не істедіңіз сіз? Не істедім мен? Өзім талып қалай жаздадым. Ой, бір бас көретін екен. Қанша күтіп ше апа? Десен, азаннан кешке дейін осы машинаңды сипалай бермей бір пайдасын тигізші. Жүрші екеуміз бір орталыққа барып келейік, иә? Күшті бұл. Жайша орталыққа? Анау-мынау алмаймыз ба үйге? Түк қамаптық үйде. Иә, үйге анау-мынау алыңдар. Барып қайтсаңдаршы. Барып қайтса деген несе, бірге барайық да, барамыз да келеміз. Мен де барам, орталыққа ма? Мен де барайыншы. Қой, не қыласың, Каталек, үйде біреуміз қалайық да? Сен тамақ істей берші. Қойшы, маған да керек қой, мен заттарымды алам ғой. Керек заттарың маған айтасың, мен алып келе салам ғой, болды. Мен өзім лишний заттарым ғой, Күлпаш, мен өзім алып келем ғой. Каталек, қойшы, лишний зат. Не лишний зат? Енді айтсаң алып келеміз ғой, қандай зат болса. Сен оны қалай болса солай алып келесің, білмейсің да ғой маған. Алып келем ғой, енді точнасын айтсаң, не айтсаң солай. Екеуің неменеге таласып жатсыңдар? Орталыққа? Апаратын болды ма өзі? Кім? Дүйсен? Апарып алып келетін шығар енді. Бармай ма или Дүйсен? Дүйсен бармайды. Айтсана Дүйсеніңе, апарып алып келсін бізді. Ой, тыңдамайды, қырсық қой айтқам. Қумашы Дүйсен. Барып келейік та енді, продукт алып келейік та. Керек қой, өзімізге керек қой. Құйып берем, жыланба. 500 теңге бензин құйып берем. 500 теңгеге? Иә? Айналайын қыздыруға да жетпейді ғой. Ойбай. Енді қаншаға құйып беру керек орталыққа шейін? Күсей бір 5000-ға. Ойбой, 5000 деп қояды ғой жида. Айналайын ау, мен 5000 теңгеге Ташкентке барып келем ғой. Онда Ташкентке барып келіңдер. Орталықта не бар? Құмашы, сен де жейсің ғой қазір продукт алып келіп тамақ істесек. Бәрімізге керек нәрсе ғой. Үйсіп барасың ба? Енді қайтып барам. Үйде де бір кием, далада да бір кием, әйтеуір. Қойшы, кім қарайды маған? Базарға кіреміз де шығамыз ғой. Мен бір кафеге апарайын деп атқан жоқсың. Каталек, сен бармай-ақ қойсай. Дүйсен, барам мен. Сумкамды алып шығам. Барады, барам десе барады бұл. Үйге бір тамақ істейтін адам керек шығар. Бәріміз орталықта жүреміз ба? Енді айтып атыр ғой, тыңдап атқан жоқ қой. Оның күйеуі де бір сүмелейікші. Күйеуі әйеліне сөз өтпейтін. Күйеуі ма? Күйеуі сүмелектеу ма? Ой, сондай боп қойған қазір. Түк сөз өтпейді. Қой, ондай емес еді ғой. Қайдам өтпейді ау. Бұл үйде мен бастық. Қоя қойшы. Бармайды. Болды. Қандай бастықсың? Кеттік, отыр. Ойлан, қазір менің алдымда позорың шыққанбасын? Кімнің? Сенің? Бір ауыз сөз ғой, бармайды дедім бе, бармайды. Отыр, кеттік, жүр, болды. Ну, смотри. Каталек бармайды. Көреміз қазір. Көресің. Бол, Каталек. Стоп! Көрдің бе, бір ауыз сөз ғой. Сен де қаты қапсың ғой. Пока. Дүйсен! Ой, бір... Ап кетпей қондым, мен де ештеңе істемеймін. Жатып алам. Өздерін жоқ, бір зат алайын. Ұл болсын, ай ұл болсын. Ай, мына үйде біреу бармай,
Ұлбасын. Кәз апа. Қалайсыз, апау? Жақсы қарақтарым, өздерің қалайсыңдар? Балаларың Тура аман шайдың үстіне есен ба? түстіңіз. Рахмет, көп жасаңдар. Бақытты болыңдар. Қосақтарыңмен қосақ арыңдар. Рахмет айналайдар, рахмет. Ай, Күлпаш, рахмет дедім ғой сендерге. Не болды? Ай, Катөлік. Ай, мыналарың біртүрлі ма өз, қалай өз? Ой, бәйбелім ай. Ай, келіндер рахмет көп жасаңдар, ай. Бақытты болыңдар. Ойна. Кешіріңіз, апа. Ойланып кеттіңіз ғой. Ойбай, солай ойланам екен адам. Қалайсыз, апа? Жүріңіз, шай ішейік те. Шайға да уақыт жоқ. Енелеріңменен кетуім керек еді, асығыс едім. Ой, бір кесе шай ішіңіз енді. Сіз келіп тұрған кезде. Ал, жарайды, мейлі. Апам да как раз сізді күтіп жүрген жаңа, кеп қалады қазір. Дұрыс. Ой, бүгін гәп десеңізші. Гәп қараңыз. Вечер. Вечер, сол. Ой, гәптеріңіз 15 мыңға қымбаттап кетіпті ғой. Құдай берекесін берсін. Апа, 1-2 күн көрінбедіңіз, қайда жүрсіз? Стоп. Жаңа айттым ғой, Қарағандыға бардым. Одан келе жатып келін түсірдім. Ай, Катөлөк, шайын таситын болды ғой. Ай, рахмет айналайын. Ай, Катөлөк. Ай, Күлпаш-ау айтсайшы мынауыңа. Ойбай, мыналарың біртүрлі болып кетті өзі. Ай, төгілді ғой мынауың. Ай, қой, мыналарың біртүрлі болып қапты ғой. Кетті ме? Ай, ана енелерің айтыңдар, ұлбосынға айтыңдар. Өзі барсын артымнан. Біресе қаптыңдар, біресе төктіңдер. Кетті мен, айтыңдар, өзі барсын. Ойна. Шай ішейікші. Наконай! Қуасыңды, сен жындысың ба? Апам, өлтірізің. Ой. Тауық алып келем. Шарттай боп киініп баратындай қандай тауық ол дегі? Или апам сандығындағы орамал дайындай берейін ба? Тауығын келсе бетіне жаппаймыз ба? Жындысың ба, Күлпаш? Тауыққа орамал салып қораға кіргізген қайдан көр? Қоя салшы, Наконай. Тек, ауылға Кәмшат Жолдыбайға келсе де бүйтіп киінбейтін адам тауыққа бола өйстіп киініп қапты да тек. Мені алдап қояды қойшы. Кешке келем. Ертерек кел, ойыннан шығып кетесің атау. Ойындарың өздеріңе берсін. Сендер мен ойын ойнайтын жас бала дейсің ба мен? Ойбай. Мынау кісі болып қапты ғой тегі. Ұзағынан болсынша әйтеуір. Ай, сен айдай аласың ба өзі? Алға жүрсе артқа емес. Шын. Воротаны абайла. Әке, сен алып кеш со тауығыңды. Жақсылап тұрып, жүнін жылып, күшті келін қып қойын мен оны. Саламатсыз ба? Маңызы 54-ші үйге осы ма? Тыныштық па? Доставка ғой, курьермін ғой. Мына жерге қолыңыз қойып жіберсеңіз. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет. Сізге де. Жақсы, жолыңыз болсын. Наконай? Ой, құлыным-ау. Ай, не болды? Тыныштық па? Не болды? Не болды жарығым-ау? Кешенің мәждесінің серіп кешек қаққын. Ой, қасқа. Ай, амансың ба әйтеуір? Ештеме болмады ма? Ой. Ай, жарай, ештеме болмаса болыпты. Анау дүйсенді өзім айтып. Амансыз ба, апа? Амансың ба? Наконай? Көзіңе қарап айдамайсың ба? Сонша айдаған не? Жалғыз жұмысқа жарап тұрған ешегім қағып өлтіріп кеткендес? Еще қашып кетіп бара жатсың. Танымай қалады деп ойладың ба? Ешегіңе қарап жүрмейсің ба? Көшеге жібермей. Ауыл ғой, сен жай айдамайсың ба? Сен машинада жүрсің, праваң бар ма өзі? Каталек. Финалда екеуміз-ақ қалдық ше. Сол бірінші орынға таласпай-ақ, сол смартфонды сатып, екеуміз бөлісіп аластайықшы ақшасын.
сөйтсекші маған да сол ұнап тұр. Маған жартысы жетеді қанағат. Онда сөйтек, мақұл. Қыламыз оны. Финалға екеуміз таласып, бекерге ұрысып қаламыз. Мақұл. Біздің үйден ба? Праваң бар ма? Апа, правасы жоққа қарабайсыздар ма? Ай, Серік, не болып қалды? Ауылды басыңа көтеріп, даңғыр етіп жүрсіңдер деп. Мына Нәкөнай ғой. Ана үйдегі білесіз ғой, жалғыз ешегім бар. Соны келді машинамен қағып өлтіріп кетті ғой. Не істеймін мен? Ішің сынған жоқ па? Сынды. Басың айнап тұр ма? Айнап тұр. Құштың кеп тұр ма? Кеп тұр. Қоя берші бұны, бұл аман ғой бұл. Өлмеген ғой. Ана машинаға не болды? Ана Дүйсен жақында ғана шығарды ғой ремонттан. Өлтіреді кәс сен Дүйсен. Машина мағылу қайтtan ремонтталады. Өлген ешек не істеймін? Тілдамаймын ғой. Не болды улап шулап? Келін түсіп атқан жоқ па үйге айды? Келін түсіп атса қуан, проблема түсіп атыр. Қалай Серік? Нашар жағдай. Тыныштық па? Кәтөлік кеттік. Бізге қатысы жоқ, проблема ғой. Не болды? Нәкөнай өзім айтам. Дүйсен, Нәкөнай мына Серіктің ешегін қағып кетті. Немен? Сенің машинаңмен. Іштеңе аңымайды. Өзің амансың ба әйтеуір? Бағана торымыз қайсысы дегеннен қорқып осын? Қаншамен қақтың? 40-пен келе жатырам. Ананың ешегі шығып қалды. Сразу тормоз басып, спидамен 80-ге кіріп қалды ғой. Тормоз бассың ба? Жетіп көрмейсің ба іште? Газды басқасың ғой сен? Не дейсің енді сен? Дүйсеке, бір ауылдың адамымыз ғой. Ана өлген ешектің орнына тірі ешек сатып алып берсеңіздер болды. Мына ешекті алсай, мына ешекті орнына. Ой, не істеймін, пайдасы жоқ қой. Бізге де пайдасы жоқ қой. Бір ай жұмысым бар әлі. Бопты, бір орнына ешек тауып берерміз. Светі қандай еді? Ой, кез келген свет жарай береді. Бәрі ма? Бәрі бір. Береміз. Мақұл. Көзіңе қарап жүр бұдан кейін. Мәшіне қайда енді? Касабраптың үйінде машинаң ешек қақпағанда істеп береміз. Қаншаға? Болмайтын. Қанша енді? Арзымайды, арзан. Ой, қанша? 300 мың? Мұнаны сатып жіберейік та, апа, мұнаны не істейміз мұна бәлені? Сат, сат. Ол сатқанша мен сатсайшы. Не боқты ал? Өлсе бір ешек өліпті. Бұл әдейі істеген жоқ қой. Нәкөнай өліп қалса қайтерең ал? Жазым ғой, жазым. Жазым ғой. 300 мыңға амайды да ғой, бір ешектің орнына амай атқаннан кейін. Боп бірдеңесі болар. Каталог, күлпаш, тамақтарын дайындаңдар. Жүріңіз апа. Түңіліп отырып тамақ жейік. Жүріңдер, тамақ жейік. Жүріңдер. Дүйсен, бір мужской разговор болып тұр. Бір мужской разговор. Тұра берші енді. Не болды? Ана салоннан ешек шығару керек болып тұр. Мәшең, сен айдағасың ба, өз ешек айдаған ба, неғып отыр салонда? Мен айдағам. Бір қарасам жанымда ешек отыр ғой. Нәкөнай. Ау. Інімсің ғой. Иә. Ақыл айтайын ба? Айтшы, майдай жағат ма? Қат жүгіресің ба? Нормально жүгірем. Қаш. Баш, сен де мен ойлағанда ойлап тұрсың ба? Иә. Холодильникпен пылесостан қалған ақшаға ше, өкіртіп киініп алайық. Үйде киін ауыстыратын киім қалмады ғой да? Күлпеш, сен әлі холодильникті ойлап жүрсің ба? Сен не ойлап атсың сонда? Нәкөнай ше? Не болыпты Нәкөнай? Ебай, не болыпты деген нес? Күлпеш, Нәкөнайдың басына іш түсіп қайғырып жүр ғой. Құдай-ай. Енді сондай кезде сол холодильник алып, пилосос алып, шалқырып жүреміз ба?
Қош каталог. Ту, сен де бірдеңені бастайсың да тұрасың. Қайдан ғана бұл екешек бір-бірін тауып алып десейші, шаңқай түсті. Ешек пен ешек соғыс қапты, өздері шешер енді сөйлесіп проблемасын. Қойсек күлпаш. Апам ше? Апама жаның ашымайды ма? Апам на күн ойдайды, вообще тамақ шайшып жүрген жоқ қой. Каталог, өздерінің проблемасы ғой, біздің ешқандай қатысымыз жоқ. Өздерінің проблемасы шешеді, қой берші. Нең бар оларды ойламай-ақ қой. Бопты, мақыл, берсек берекші. Там жыны шығарып, бұл наконойда өмірі зиян тейіп жүреді. Бір пайдасы жоқ шы. Күйдіргі. Қошаға шоланбасы? Қайтыма шоланбайсың не? Ешек құсап барып, тура ешекті соққанын қарасайын. Бір жылқы соғып авторитет болса да мейлі ғой. Береміз ғой, Берейік енді? Береміз. Молодец күлпаш. Жүрсе айтақты апаға. Шайын үшінші аудан болса, жүрсе кеттік. Каталог. Әлде де тағы бір ойланшы. Қошы күлпаш. Одан кейін бізге ақша түспейді. Мейлі, жүрсе берекші. Бұл да бір әйтеуір періштелік ұстайды да жүреді. Каталог, тоқтай тұр. Мына точкаңның бытшын шығарып сенге қарап тұрған. Ештеңе айтқың келмей ме адам көзіне қарап? Ешек қақпай-ақ былай арыққа қарай бұрып жүре салмадың ба? Трактормен 5.000 теңге шығарып алатын ек қой. Алдынан шығып қалды ғой енді. Арықты қақты іздеймін мен оны. Ондайын білген кезде арық қаздырып қоятын еді ғой, серге түсер салатын емін ғой. Кішкентай мысық. Мақыл. Ит емес қой. Дәу ешек қой ол. Соғын көрмейсің ба? Өмірден безіп жүрген ешек ау деймін. Тура соның есік алдына барған жүгіріп шықты алдымнан. Сен енді Алладан келген бұйрық шығар. Ашуыңды бас енді. Мына бір-екі күнде пенсиям түседі. Со пенсиямды берейін. Соны соң ана қара сиыр сат. Сөйтті ана серіктен құтылыш алды мен. Кейін машинаңды жөндетіп ал. Осы өгізде қорғап жүребің. Сіз жоқ болсаңыз не істейді сонда бұл? Сиыр сатып немене, наконайт сауамыз ба сосын? Қой орнына нанды. Сен орнымда болсаң бір ай ұялғаннан тамақ ішпей жүретін мен. Дүйсен, саған қой дедім ғой. Наконайға ұрысқаның ол маған ұрысқаны. Ол темір қойын, жөнделеді. Өзім-ақ шешіп берем соны. Темір мақыл жөнделеді қақа. Мынау жөнделсе деймін ғой мынау. Қашан жөнделесің? Қой нанды, орнына қой. Орнына қой нервіма деймін. Дүйсен. Қой орнына. Болды, ұрыспа дейм енді. Ұрыспайым. Наконай, нанды орнына қой. Орнына қой. Қой. Ne oldu? Ha? Жаңа ешекті қаққан қызды соңғы түрі есімде қалып кетті. Лауыға. Қайт қапты? Деп жабысып қалды. Өзіңді ешекке ұқсап қапсың. Ойламадым оны. Орнына қой. Апа, бізді күшті жаңалық бар. Иә? Жаңалық. Тамақтарын қайда? Біз неғып отырық? Бұларға да бәрібір мәз болып жүре береді.
Біреу ешек қаққан, біреулер жын қаққан. Қазір жаңалығымызды естісең, тамақ ішкің келмей қалады сенің. Бір жаңалық өсек па бір білет та. Апа, білесіз қана смартфон ұтып алған едім ғой? Иә. Соны сатып, ақшасының бәрін Наконайдың проблемасын шешуге беретін болып шештім. О, айналайын, алтын келінім менің. Осы болмаса бізді ешкім ойламайды ғой. Жарғым ал сол. Әні, мәселе шешілді ғой. Сізді уайымдадым ғой, бірінші осы апама ауырып қалама кейін қайтеді екен деп. Сөйтіп шештім енді. Дұрыс болды. Сен саумайтын болдық. Күлбәш дұрыс шешім қабылдапсың. Отбасылық мәселені шешуге қабылдаған шешімің өте орынды. Бір үлгі аларлық келінсің ғой. Қателік үлгі ал. Постоянно білесіңдер ғой, сендерді ойлап жүрем ғой, мен уайымдап. Дұрыс болды. Рахмет саған Күлпәш. Арсымайды. Осындай алтын жеңген бар екен де, Аллаға мың шүкір айтам. Мен бұны шешілмейді деп ойлағам ғой. Біліп жүрсең болды да айтты. Рахмет, қадіріңді білемен енді. Қой орнына. Қойшы, проблемаң шешілді ғой? Ойбай, звондап жатыр. Жан магазиннен ғой. Алло. Саламатсыздар. Жоқ, керек жоқ. Айтпақшы, мен өзім де звондайын деп отырмын сіздерге. Біз ана холодильникті де, стиралканы де, саңшорғыш ештеңе алмайтын болдық. Иә. Жоқ, рахмет. Аға, кейін аламыз ғой. Алатын кезде хабарласам әдебіз. Давайте. Ай, не қалмайтын болдыңдар? Керек қоюға. Ой, қайтеміз апа. Өзіміздің үйде бар екен ғой, білмей жүріппіз ғой. Стиралка бар өзіміздің, каталог деген құдайға шүкір. Наконай деген шаң сорғысымыз бар. Жетеді. Автомат еще бұлар. Иә. Тоқтамай. Жұмыс істейді енді бір ай. Айналайын-ау, әйтеуір сендер аман болыңдар. Мына келінді де, баланы да жақсы тәрбиелеппін ғой мен. Тату болсаңдар болды маған. Басқасы өзімен өзі арқылай жүре береді ғой. Енді мощный тәрбиелепсіз апа. Наған сәл жетші еркін. Кешіреді, мәшинені мүлдем айдамаймын енді. Саған кім берейін деп отыр? Қақсаңда бір айғырма, бір авторитетный бірдеңе қақпайсың. Елге не деп айтамыз? Наконай ешек қақып кетті деп. Айтқанға жүз аңғайсыз. Соны айтам. Ешек те абыройсыз кетті. Наконай қақып кетті.